Галатская башня 14-асырде 1348 жылы генуэзликлер тарапынан құрылған. Европа жағалауын һәм Босфор каналын күзету үшін қызмет қылған. Қазір мен Галата башняның қасындамын. Галата башня. Егер Галата башняның төбесіне жақсы көретін адамың менен қол ұстасып бірге мінсең, бір өмір бірге боласаң деген ырымға сенеді екен. Һәм үйлене жақлар осы төменде мереме істейді екен. Жаңа біздердің көзіміздің алдында екі жас жұбай бір-біріне үйленуге разылық берді. Бейлербей конструкциясы. Осман империясы дәуірінде сұлтанаттың Европа һәм Азия жерлерін көру үшін құрылған. Қазіргі күнде панорамный майдан ретінде пайдаланылады. Ортакөй бұл Стамбулдың кіші районларының бірі. Ол жер туристер арасында Ортакөй сауда орайы сипатында жақсы танылған. Бұл жерден Босфорға жүдә гозал көрініс ашылады. Ортакөйда Стамбул көше ауқатларын жеп көрсеңіз болады. Стамбулда MasterCard'тан беймәлел метро трамвайларды пайдалансаңыз болады. Егер сіз MasterCard, Visa Platinum, Visa Infinity карта иесі болсаңыз, аэропортларда лаунж зоналарға бейпул кірсеңіз болады. Стамбул бұл Европа һәм Азияда жайласқан қала. Стамбул үлкен стратегик ахметке ие жер болған һәм осы жерден 7 континентті басқарған. Стамбул 2000 жылдан артық тарихқа ие. Айрым имараттар 1600 жылдық. Стамбулды бір хаптеде көрсе болады, бірақ оны түсінуге һәм сезінуге кемлік қылады. Соның үшін Стамбулға бір барған адам және барғысы келеді. Базы адамлар Стамбулға барып келдім, қызық емес дейді. Бірақ мәселе қалада емес, мәселе көзқарасты. Стамбул инсаният тарихынан қалған бейбақа аманат. Стамбул менен қошласып болмайды, ол менен тек қана уақытынша айырылу мүмкін.